Хан тағынан таярда қараша жұртпен қас болар, байдан бақыт таярда дәулетіне маз болар. Кәрден абырой таярда аңдығаны ас болар, жетесіз туған жігіттер 25-те жас болар. Батпағы бары көлдерден су ішетін саярдық, қамшылатқан шабаннан өзі жүрген таярдық. Ас болмайтын нарықтан досының берген нан артық, жаманмен жолдас болғанша аулақ жүрген көп арқық. Söz айтсаң жақсыға, аталы сөзге тоқтайды. Бір сөз айтсаң жаманға, өмірінде ұқпайды. Надандықтың белгісі, өзін өзі мақтайды. Көкірегі соқырға, өмірде таң атпайды. Шешеннің сөзі шын алтын, қап түбінде жатпайды. Бүтпеске тон бітсе, қағу менен тоздырар. Жаман болса алғаның бір жігітті аздырар. Жақсы менен сөйлесең, құмарынды қандырар. Жаман менен сөйлесең, көңіліңді қалдырар. Кез болсаны суайтқа, өтірік айтып нандырар. Өсекшімен сөйлесең, ұрмай соқпай талдырар. Жолдас болсаң сараңмен, жол үстінде қалдырар. Жаман болса достарың, өзіңді жау қалдырар. Жаман болса жақты жау, шайпау болса аттың жау. Шабан болса аттың жау, дарды жақ болса түйен жау. Егеген болса биен жау, күнде келсе күйеу жау. Жымысқы болса жиен жау, тіл алмаса ұлың жау. Арсыз болса қызың жау. Ренжіткен бір пәлеге жолыға. Қыз жақсының белгісі, әр мырза әр құл. Қыз жаманның белгісі, өз үйінде өзі пұл. Арғымағаттың құйрығы, сатсаң жібек кессең ұл. Жақсы жігіт белгісі, түсте мырза үйде ұл. Жақсы туған жігітті жаным десе жарасар. Жақсы ұл туған қатыны ханым десе жарасар. Жақсы туған жігітке бүкіл елі таласар. Жаман туған жігіттер қара жолдан адасар.